Сәлем достар, сіздермен бірге Салтанат. Бүгін сіздермен бірге қиярдан оңай, тез дайындалатын салат дайындаймыз. Ыдысымызға бір сәбізді теркадан өткізіп аламыз. Тұз салып араластырамыз. Енді қиярларымызды турап аламыз. Жарты қызыл бұрышымызды ұзын-ұзын етіп турап аламыз. Пияз, көк пиязымызды да турап аламыз, үлкендеу-үлкендеу етіп. Чесногымызды да майдалап турайтын боламыз. Укроп, кинзамызды да тураймыз, сақтап. Тұз саламыз. Оливковый масломызды құямыз. Соевый соус құйып жібереміз. Аджика саламын, паприка салсаңыздар да болады. Оливковый майдың орнына сіздер сұйық майды қыздырып құйып жіберулеріңізге болады. Салатымыз дайын, үйде жасап көріңіздер. Ұнаса видеома лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Каналыма тіркеліп кетіңіздер. Рахмет баршаңызға.